құлагер осы қазақ поэмасының ішіндегі бір алда тұрған, көш басында тұрған поэма деп есептеймін. Құлагер келді деп анау жаршылар шығып осындай мақтаған кезде әкем жаңағындай ой оны неге айтады, жасырап отырмай ма деп жаңағындай ұрсып отырады. Неге ше? Бөрібай өлтірді ма, оны Батыраш өлтірді ма, ол не дегенмен оны қиянат өлтірді. Құлагерді Асқар Сүлейменовтің сценарийіне жазылған Болат Мансұровтың фильмі, Құлагер фильмі. Егер Құлагер бәйгеден озып келсе қандай тілегің бар? Әділеттілікке сенемін. Құдірет деген сол емес пе? Бұл өмірдегі Сағынай бір басқа, өмірдегі Абылай хан бір басқа. Кез келген талантты адамның да тағдыр Құлагер секілді. Демек шындықты күреңбай аздаған адамдар ғана таниды жалпы қоғамда. Дұрыс. Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл әдебиет порталының Жансу Саратты жаңа бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен Ықылас Ожайұлы. Енді ең әуелі студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Ақын, драматург Ұларбек Нұрғалымұлы, аудармашы ақын Абзал Мақаш бауырым менің. Мен өзімнің әріптесім Асылбек Байдан этнограф. Құрметті ұлеке бауырым, мынау уақыт шығарып келген көңілдеріңе өлі азаматтық алғысымды білдіремін. Енді бүгінгі біздің талқылататын тақырып, шығарманың тақырып ол Құлагер. Өзі де Құлагер секілді қас таланттың бірі, кешегі Қызыл империяның қылышына қырқылған, мәреге жетпей мертіккен, анығырақ айтсақ адам қолынан мерт болған таланттың бірі бұл Ілияс Жансүгіров. Енді бүгінгі талқыланатын биыл Ілиястың өзіне де 130 жыл толып отыр. Сондықтан қазақ әдебиетіндегі жоталы ақынның бірі жайлы ауыз ашпасақ, ол ұждан алдында сын, ар алдында ұят болады деп бүгін бағдарлама сол кісінің рух мәрсиясына арнап отырмыз. Енді тақырып түсінікті, Құлагер. Жалпы мынау мен енді өзі жеке субъективті пікірім, Құлагер осы қазақ поэмасының ішіндегі бір алда тұрған, көш басында тұрған поэма деп есептеймін. Сіздер де бұл пікірмен келіспейтін шығарсыздар. Енді сонымен Құлагердің поэтикалық қуаты, оның ішіндегі ас мәселесі қамтылады. Асеке, осы жағынан сіз өзіңіз қаузап өтсеңіз. Ол еке мынау Даяғашы деген кітап, бұ да жүйріктің тағдыры, өмірі жайлы кітап. Осы жерде ат жарату мәселесі бар, өзіңіз білесіз. Ат саны мәселесі бар. Бұл қаншалықты поэмада игерілген, сіз осы жағынан ойшысаңыз, сіз поэтикалық қуаты жайлы, әлеуеті жайлы айтсаңыз, сөйтіп жан жақтан келсек. Осымен алғашқы сөзіміздің негізгі әлқисасы осы. Бастап кетсек. Асеке, өзіңіз бастаңыз. Енді осы Құлагер поэмасы, енді бұл Ілияс шығармаларының ішіндегі бір шоқтықтысы ғой. Әрине. Жалпы менің ойымша осы поэманы жазу үшін ұзақ дайындалған көрініп тұрады. Жалпы бір кезеген бір шығарманы жазу үшін ел мен жердің тарихын, өткен мен бүгінгісін барлығын қаламгер, журналист болсын, ақын жазушы болсын, соны қаузап екшейді ғой. Осы мынау Құлагер поэмасынан осы аңғарылып тұрады. Кіріспе бөлімінде мынау Көкшетау елі туралы, жалпы сондағы мекендеген адамдар туралы өте жақсы жаңағы беріп кеткеннің барын баяндап тұрмайды, бірақ дегенмен де әрбір кішкентай сөзінің өзінен жаңағы осы терең зерттегені білініп тұрады. Бұған қарағанда мынау Көкшетау поэмасымен ұқсастығы бар Сәкеннің. Онда да солай Көкшетаудың адамдар туралы арнай бөлім болады. Мұнда да солай жаңағы осы Ақан серінің айналасы туралы, сосын мынау оқиға орнының экспозиция дейміз, оқиға орнының өтуі туралы бұл жерде бұл шартты түрде Көкшетауда алады. Көкшетау деген енді бір 300-400 километрге созылып жатқан ұлан байтақ алқап қой, бірақ бұл жерде оқиға орны Бурабай Көкшетаудың маңында өтеді. Соған мән беру керек. Бірақ дегенмен де бұл енді ішкі жағын саралап келген кезде бұл оқиға орны өтті деген Көкшетаудан, ана Бурабайдан Ақан серінің
өзің туып өскен Қоскөл мен Айыртау бір шамамен 140-150 километр алыста жатыр. Бұл енді оқиғаның жаңағы қойылату үшін, жалпы сол кіріктіріп біріктіру үшін бір соншалықты бір қате нәрсе емес деп ойлаймыз. Жалпы өлімің аз адамзатпен бірдей болып кетті ғой қалың елге дабысың ғой деп, енді меніңше сол бұл өлімнің өзі адамзатпен бірдей болғандықтан халықтың ішінде бір ерекше бір жаңағы халықтың бір жан дүниесіне ерекше әсер еткендіктен бұл құлагер осындай құлагерді жаңағы Ақан және Ілияс үшеуін бір үш бұрыш бір бірін айыратындай айырмайтындай бір тұтастыққа ұласып кетті деуге болады енді. Әлқисасы осылай болсын. Ошақтың үш бұты сияқты. Енді осы құлагер поэмасы бұл енді қазақ поэзиясындағы шынымен көш басында тұрған поэма деп айтуға болады. Бұның тарихи жағдайы, бұның эпикалық қуаты, бұның драматургиясы ішіндегі, бұның этнографиясы, бұның жалпы танымдық тұрғыда мынау адамзаттың қиянаты деген секілді дүниелердің бәрі қамтылған. Осы құлагер поэмасында қамтылмаған дүние өте аз десек болады. Ол басында жаңағы сәкен айтқандай өте бір үлкен дайындықпен келгені, ана бүкіл таулардың бәрін суреттейді. Алтайды асу бермес, бұл Алтай емес, бұл анандай қан тәңір емес, бұл Көкшетау, бұл бөлек өз деп тұтас ортаның бір мүлде басқа бір даралайды да. Одан кейін мынау драматургиясында кішкене келсек, әр өнердің, әр шығарманың өзінің драматургиясы болады ғой. Сонда әрбір кейіпкерді бөлек-бөлек таныстырады. Таныстырған кезде енді қандай тілмен таныстырады? Аханды бөлек, Батырашты бөлек, Сағынайды бөлек. Олардың барлығының жаңағы бұл кім, бұл не болып жатыр? Бүкіл ортаны экранда көзінің алдынан өткізеді. Одан кейінгі ішкі драмасына көшеді. Енді шындап келген кезде мынау аттың сыны туралы әсіресе, сол бәйге туралы келген кезде бұл енді жаны кіреді, поэманың бүкіл жаңағындай жотасы, шоқтығы шығады. Сол кезде ол бірінші қаншама адамдар оның ол бір сонша сұлу емес, әркім мен мынаны соғымға сояр едім, мен мынаны жаңағындай неге сатар едім, қойға мінер едім деген секілді нәрсе. Бірақ енді бұл жерде Күреңбайдың жаңағындай керемет атбегілік ат сыншылық қасиетін сол кезде көрсетеді. Әрине енді осы сын, аттың сыны ар жағындағы енді Абай атамыздың аттың сыны дегені бар ғой. Былай жаңағы шоқбардай кекілі бар қамысқұлақ, қой мойынды қоян жақ бөкен қабақ деп келетін жаңағы бір бір сөзбен арасын өтір қойып өтір қойып келіп аттың сынын сипаттайтын дүниесі бар ғой. Тура сол бұл жерде Абайдың жаңағындай жалғасы іспетті аттың сынының. Бұл жерде де мысалы қамысқұлақ Абайда да бар, бұл жерде де кіреді деген секілді сондай желімен, сондай бір формаменен келеді де. Бірақ аттың сынын одан да тереңірек, одан да тіпті құлагердің өзіне келген кезде жаңағы қанында батыс шығысың мен батысың жоқ деп келетін, одан кейін жаңағы тау желін тарса жұтса талыстанау ой желке үңірейген болса сағақ дейді ғой. Енді Абайда дәлдік болады. Абай артық жаңағы пафосқа берілмейді. Мына құлагер өз поэма болғаннан кейін, одан кейін жаңағы бұтының арасынан ел көшкендей дейтін секілді теңеулерді қолданады да. Бұл енді Ілиястың бұл ақындық қуаты және бұл поэтикалық жағынан кең тыныстылығы бұл енді әдебиеттің өзінің өлшемінде бар дүние ғой. Ал енді Абай болса ол нақты береді. Ол Абай ешқандай ол аттың сыны нақты береді да. Мына жерде бұл поэма және ол жаңағы құлагердің бір сипатын көрсету үшін еліктіріп желіктіріп анау ас дүбір той деген нәрсенің барлығын сенің тұтас тұла бойыңнан табаныңнан төбеңе дейін шымырлатып әкеліп осындай бір ерекше күйге бөлейді. Ары қарай енді әлде бұл поэма туралы айтылатын дүние көп қой. Иә, Абзал, сен де күтіп қалма енді. Құлагер поэмасы ұлт поэзиясының ұлық ұстыны деп айталамыз. Себебі мында өздеріңіз айтып жатқан этнографияда, тарихта, дәстүрде қазақтың
танымы да барлығы жатыр. Алайда көркем шығарманы талдаған кезде ол несімен қымбат? Ол бүгінгі заманның айнасынан, бүгінгі заманның терезесінен қарағандағы қаншалық тұнық. Соншалықта ол мәні де маңызы да жоғары. Құлагер поэмасыда да осындай ұлы ойлар бүгінгі заманның көркем көріністері көрінеді. Конфуцийдің әлемді заңдар мен сөздер емес, символдар билейді деген сөзін басшылық қалсақ, сіз бен біз талқылап отқан құлагер поэмасының анығында символдық мәні бар екендігін ұғынамыз. Анығында мынау дүниенің барлығы нышандар. Шындық дүниеге жалаңаш келген жоқ, ол көркем бейнелер, символдар арқылы келді деген қасиетті кітаптарда жазылған аяттарды білесіз. Демек бұл құлагерді бүгінгі заманның символы, ақиқаттың көркем рәмізі деп қарауға мен шақырам. Енді Ақан серінің заманын қарасаңыз, үлкен бір қайшылықтарға толы. Ақанның мына халықтың надандығына, молдалардың діни догматизміне қарсы ашық күресі бойында рухы бар. Ал осы құлагерді, осы Ақан серінің бір рухы, аламан ақыл ой аламына қосқан тұлпар. Енді осы орайда мына Күреңбайдың болмысына мен үңілгім келіп тұр. Құлагер деген шындық деп қабылдасақ, Күреңбай ғана соны таниды. Ақан таниды, Күреңбай ғана таниды. Құлагердің өз поэмада да бір елден ерек, басқа жылқылардан бір кәдімгі кісінеп, сондай бір әгі Тілеген Әділов ағамыз жырлайтын еді. Жотадан жотаға жосытын кісінесе кісі шошитын, жаңағы қолтығынан құлан өтетін, бұтынан бұлан өтетін деп сөйтіп сипаттайды. Бірақ Құлагерді ондай ашық несі көрінбей тұрады ғой бәйгеге дейін. Иә. Қатардағы жылқы сияқты, қатардағы тұлпар сияқты көрінеді. А бірақ соны Күреңбай таниды. Демек шындықты Күреңбай аздаған адамдар ғана таниды жалпы қоғамда. Дұрыс. Жоқ, мына жерде жаңағы жүйрік бойын жасырады дейді ғой қазақ. Бойын жасырады. Ол да бар. Сол жасырған бойды танудың өзінде жай сыншылыққа жете ме, жаңағындай жарамайды ғой. Көрегендік қой үлкен. Е, бас көзімен қарама дегенде, көкірек көзімен танып отыр. Шындықты әуелі енді жай адам қашанда танымайды, ол алданып қалады да. Әгі не бар ғой, әфсана бар, шындықтың көйлегін киіп алып, өтірік елдің алдына шығып, мен шындықпын дейді, барлығы соған сенеді, алданады, ал шындық жалаңаш келеді. Сонда шындықты адам көргісі келмейді. Көзін басып қашат тіпті. Енді мен енді мұнда дәл осындай философияларды іздеп көрмеппін. Оқығаннан кейін өз өлең поэма елітеді. Ана жердегі жан дүниең қосылады. Анау ежелден қазақ халқы жылқы баққан, жылқыға жетпеген көз жаутан қаққан, шығарма қазақ жан ұшып кетпей аттарға шаң шығарып келе жатқан деген кездердегі өзіңнің де бала күнің де бір бәйгелерде сөйтіп ентелеп жаңағы шаң баяғызын алып соның біреудің атының шабысының жаңағы шаңына жаның шығып кете жаздап тұратын бір сәттер бар ғой. Сондай дүние енді шындығында әділетсіздік деген, қызғаныш деген бұл тұтас адамзаттың алғашқы кезеңінен бері келе жатқан дүние ғой. Бірақ соның мынау құлагерге жасалғаны, ол бір адамнан адам жаңағы қиянат көреді, иә? Оған қарсы жауап беруге болады, немесе оған қиянат жасау. Ал малдан не қиянат көреді адам? Ал құлагердің қандай жазығы бар? Бұл енді қиянаттың өте ауыр түрі да негізі. Айтпесе саған бір адам ызасы өткен шығар. Тілінен тапты дейтіндей. Тілінен тапты дейтіндей. Ол адам емес, бір тіл ащы хайуан ғой енді. Осындай біздің адамзаттың бойындағы мерездік деген нәрселер ғой. Ол жағынан әрине ол оқиғаның өзі ақ ондай нәрселерді ойлатып кете береді. Бірақ поэманы жазып отырған кезде Ілияс оған көңіл бөлмеген секілді, оған тіпті ойланбаған да секілді. Оған мына болып жатқан оқиғаны ынты-шынтысымен, жан дүниесіменен қапысыз суреттеп жеткізіп берсе, соның өзінің бәрі өзі айтып тұрған секілді. Өзі айтар құлагердің деген секілді.
ақынның енді өзі бәрін біліп тұру шарт емес қой. Мысалы, абайтану тақырыбына бәленбай кітап жазылғанын абай өзі олай деп ойламауы мүмкін. Бірақ ол сонысымен көркем шығармады, ол әртүрлі призмада қаралатындығында. Енді жаңағы абайдың өмір туралы әркім жазды ғой, сол сияқты мынау Ақан серінің өмірі туралы да әркім жазды. Соның ішінде деген шоқтығы биік Мағжан. Мағжанның енді жазу дегенде бұл негізі екеуі бір елдің адамы. Мынау солтүстік Қазақстан өңірінде Көкшетаудан қарай Есіл Көкшенің бойында Атығай қарауыл деген ел бар. 8 ата қарауыл, 12 ата Атығай дейді. Осы Атығай қарауыл өзіне мына осы айтады Атығай қарауылға ол жасалған қыз сағақ сандал керім деген сияқты осы құлагердің бота тірсек сандал керім осы екі рудың жаңағы бір-бірінен бөлінбейтін рулар. Сондықтан өзіне етене жақын болған болу керек. Өйткені Мағжанның ауылы менен осы Іле кімнің Ақан серінің ауылының арасы бір аргетсе 200-300 километр 200-ден аспайды. Сондықтан да Мағжанның жазғанында жаңағы осы Ілиястан көрі көбіректі сол зерттеген бе деп ойлайсыз. Бұл енді бұл ғылыми тұрғыдан келген. Ғылыми тұрғыдан келген. 8-9 адамның аузынан жазбалары көрсетіп тұр. 8-9 адамның сол кездегі өткені қоқышақ сақалдың дейді. Сол кездегі мынау төре ауылынан, қарауылдың ауылдарынан бірін жазып алады. Енді соның одан кейінгі де көптеген адамдар бар енді оның бәрін тізіп отыру мүмкін емес. Бірақ та енді айналып келгенде кімнің өзі айтады ғой, қырдағы қара сойыл бақандаған, қалада қара жүрек қаһарланған, тұсында сері болсын, пері болсын, мұнайды өмірімен ақанбаған деп, Ақанның да бүкіл өмір жолының ішінде тек қана осы құлагердің өлімін ғана лейтмотив ретінде алып отыруының өзі бекер емес. Енді жаңағы Лермонтов болмағанмен біздің Ақан кісімет ақындықтан құралақан, ортасын олқы көрген, бұл да дара имеген иттерге де бас сері дарқан дейді. Бұл жердегі тағы бір жаңағы біздің айтарымыз, бұл қашан жазылды деген, бұл енді мына құла кімнің өзінің Ілиястың шығармашылық өмірі 10 жыл екен өзі жалпы. 10 жыл осы әдебиетте көсіліп жаңағы шығармашылық еткен, 28 мен 38-дің ортасында ғана. Сонда өзі 43 жас жасады ма барлығы, сол 43 жастың ішінде. Соның ішінде ең бір өнімді кез, бірақ бұл кез социалистік реализмнің ең бір шығандап тұрған кезі. Ілиястың өміріне байланысты білесіздер, Максим Горкиймен байланысы, олардың жақсылығын көру деген сияқты. Дегенмен бәрібір социалистік реализмнің онсыз жазуға болмайтын еді. Енді бұл жерде Абылай ханнан бастап, Сағынайдан бастап, солардың бәріне бір шүйіліп отыратындығына, саптаяққа сиіп өлген дейді ғой енді. Сағынай саптаяққа сиіп өлген. Енді бұл өмірдегі Сағынай бір басқа, өмірдегі Абылай хан бір басқа, Ақанның өмірі дегенмен де бірақ эстетикалық бір сұлулық, бір трагедия ол қай заманда да болады деп ойлаймын. Соны осыны ары қарай Асекана осы жерде жалпы бұл әннің енді құлагер әні ғой. Құлагер әніндегі қайырмасындағы бір өкініш, өксік өкініш бір сапырам бар. Сондағы соны айта кетсеңіз, өйткені мынау көрерменге сол ақпаратты бере кетсеңіз. Енді мен құлагер жайлы құлагерді құлатқан кім деген сол жаңа Мағжанның очеркісінің негізінде лейтмотив ретінде жазылған дүние. Оларбек екеуміз кезінде талдадық та, енді оны мен өзім айтқанға енжар тартып отырмын. Соны сіз мысалы әннің бөрі байлап жетуі, бұл кімнен жеткен дүние ғой енді? Мағжаннан. Мағжаннан айта кетсеңіз, бұл неге бөрі байлап жетті? Барақбайдың шабарманы. Бұл енді жалпы мына жүрік ат жаңағы сосын палуан деген елдің намысы. Намысы дегенде бір кейде ұсақ намысқа да тиіп кетеді. Қазірдің өзінде бар ғой мынау бір анау Кабирхан деген бір атқа жаңа $1,000,000 берейін деп біреулер таласып жатыр. Бірақ өткен аптада Кабирхан сәтсіз болды. Сол сияқты құлагер де өз заманының Кабирханы. Сол кезде Барақбай деген кісі жаңағы бір бай, тағы арғынның дейді мынау Көлденің Есілде сол жақтың адамы екен мынау. Көлденің Есіл. Сол кісі сол мен қызығын көрейін деп сұраса керек. Негізінде жер болмаса шөптің басы қимылдамайды. Мынау Алтайдың Батыраш Қотыраштың да бұлар да жаңағы сұраған екен енді. Сондықтан да оның құлагердің өліміне қатысты көптеген нәрсе бар. Бөрібайай, Бөрібайай дейтін сол Барақбайдың жалдамалы адамы сол ұрып өлтірген деп бір айтады. Енді бірде мынау осы поэманың өзінде болғанда Батыраш Қотыраштың адамдары өлтірді деген
жаңағы бір версия бар, енді бұл Мағжанныкі, басқаларныкі бар. Мынау Естай Мырзахметов деген көкшетаулық үлкен жаңағы жазушымыз болды, сол кісінің, ол кісі болғанда нағыз сол ұрпақтарының аузынан, Ақан серінің туыстарының аузынан жазып алғанына қарағанда, сол мен Есағаңның айтқан көбірек сол дұрыс па деп айлаймын, Есағаңның қағазға түсіріп кеткені. Сонда жаңағы бұл Барақ Бөрібайдың өлтіргені мүмкін рас, ал жаңағы Батыраш Қотыраш енді бір жауыздықтың символ болып кетті ғой. Меніңше осы Батыраш Қотыраш өлтірді дегенге мен өз басымда аса сенімді емеспін. Сосын жаңағы Естай Есағаңның айтысына қарағанда, жаңағы Сәкен деген немересінен, жиенінен айтысына қарағанда, сол кісінен бұл бас жаңағы бүтін болған қазақ, жалпы мынау жүрік аттың бір әндігер жылқының басын көзінен ақшы бөрек іліп іліп қояды. Біздің ауылда солай күні бүгінге дейін, құрмет деп, ит жемесін, иттің жаңағы басқа нәрсе сармасын деп. Сонда бұл мына поэмада жана салып келе берген кезде бұны жаңағы Айбалтаман Нұрды дейді. Бұл енді ақындық қиялдан туған болу керек. Меніңше сол мына созылып келе жатқанда күрзіменен ұрды дегенге мен өзім сенімдімін. Және де осы оқиға өткен жер, қазір Қусақ көлдің бойы, сол біздің әулеттің үкіметте меншікке тиген, енді жалдап алып отырған жері, сол жерде Шеген деген құдығы бар, құдықтың орны жатыр. Өкінішке қарай сол қазір сіздер әулетіңіз Қусақ, біздің әулетіміз Қусақта, иә. Қусақ деген бір бөлімше болған, сол Еркіншілік деген қазір осы Астанадан бір 70-60 километр жер. Сонда Қусақ енді қазір сол ат шабысқа лайықты нелер, ат шабысқа лайықты, бірақ темір жол түсіп кеткен. Астанадан былай Павлодарға жүретін темір жол, жол дөзек, сол жерлердің бәрі жатыр. Анау бар Өрнек деген ауылдан былай қарай, мына сарабаның былай қарай көлдің деп шапқан ғой, бірақ темір жол түсіп кетті. Сол өзегіңіз қазір сол бәрі бар, құдықтың ескі орны жатыр, бірақ та сол жаңағы мен ұрып өлтірді дегенге белден белін үзіп өлтірді дегенге мен өзім құмбылмын, өйткені солай келеді. Бірақ Қусақ көліңіз қазір енді құрақ қалды, маңайдың бәрі сол бұрынғы сән салтанат жоқ, жаңағы өзгерді ғой. Осындай менің ойымша сол ұрып өлтіруіне байланысты айтып отырмын ғой. Негізі кішкентай ғана ақпарат бере кетейін, бұл оқиғаны Мағжан Сайдалы деген адамға атбасардағы бай болған, соған ас беріледі. Соған ас берілген кезде негізгі әңгіменің сонда Барақ байдың Кетебөркөк деген аты келеді. Енді мен Кетебөркөк деген аты келеді. Сол кезде екеуі сол құйрық тістесіп келе жатқан кезде кімнің адамдар кедергі жасайды атқа. Құлагерге кес-кестеп алдында кедергі жасайды да Кетебөркөкті көтермелейді. Осы кезде Ақхан аса темпераментті адам болған, содан кейін дүрбемен бақылап отырған деген дүние айтады Мағжан. Сосын барып жаңағы қамшымен тартып жіберген. Ол да жілікті жердің адамы, соның ішінде кек кетіп, бірақ сол ішіне кеткен кек шерге айналып беріштеніп, қалай да бір сол Ақханнан кек алудың жолын қарап жүреді дейді. Сөйдеді де мынау Керей Сағынайдың астында осы түсінік қайта бас көтеріп, сонымен бүкіл дүниесінің бәрі жаңағы күнге жабылып кеткен. Негізі бұған Батыраштың, Қотыраштың ешқандай қатысы жоқ. Әннің бөрі байлап жетіп отырған сол дегенде берік береді. Бұл үлкен әңгіме. Сонда әдейі көрермен үшін қайта қаперіне салып жатырмын. Енді екінші сұраққа қарай ойыссақ, қалай болғанда да біз Құлагер поэмасын айтқан кезде ол Құлагерге қатысты түсірілген дүниелерді аттап өте алмаймыз. Осы ішінде қазақтың айрықша жазушысының бірі Асқар Сүлейменовтің сценарийіне жазылған Болат Мансұровтың фильмі, Құлагер фильмі. Адамды көрдің бе? Оны есекше қышқыртып қой, ешкімнің құдіреті жетпейді, бас имейтін асқақтығы үшін оны шонжарлар иттің етінен жек көреді. Менің атым Ақан. Бурабайдан келген әншімін. Күй-күйіп көзге қараш көрінсе де, шапқанда шалдырмастай бітер қанат. Жат көздің соғы түйіп жүрер, бұл айыра қалып кетеді. Көп тамсанып кеттің, жерге түкір. Егер Құлагер бәйгеден озып келсе, қандай тілегің бар? Әділеттілікке сенем, құдірет деген сол емес пе? Осы жайды айта өтсек, себебі енді бұны атап өтіп кетуге болмайды. Жалпы бұл өте
көп сын алған, тіпті Ақселеп Сейдімбековтің өзі осы фильмге байланысты өте негативті пікір айтқан, бүйтіп түсірмегені жөн еді. Ешқандай құлагер ашылған жоқ, обалына қалды деген сыңайдағы пікірлер айтылды. Бұлай жатқанда бұл халықтың көрерменін өте қолдап тапқан жоқ. Енді киноны кеше әдейі қарап шықсам, жалпы бұлай өзі декорация өзгермейді, бірақ жерде түсірілген, локация қозғалмайды екен. Содан бұл өзі спектакль секілді екен. Негіз бұны шіркінай спектакль қылса, бірақ не десең де біз соны онша аңғармаған екеміз, көте үлкен дүниелер айтылған екен. Мен жаңағы абзал сізді түсініп отырмын. Осы жерде бір дүние мен де қосақтап айта кетсем деймін. Себебі мына құлагерді бүгінгі уақытқа параллель әкеліп жайлысын талпынып отқанымды мен байқап отырмын. Осы жерде мына қазақтың кез келген әдеби конкурсы қазір қосақтың қопасы секілді. Онда кез келген талантты адамның да тағдыры құлагер секілді. Солай бізде. Сондықтан бұл құлагер дегеніміз тек қана жылқы жайлы әңгіме емес, бұл өзі дара, шығармашылықтағы даралық. Бұл айтқанда шабан мен жүйріктің арасындағы текетірес мәселесі ғой. Сондықтан осы кино да осы құлагерді еркіндіктің, ақан мен құлагерді жымдастырады да, екеуінің ортасында туған еркіндік. Өйткен ән жерде кімді асты басқартуға Сағынайды қояды ғой. Кімді? Батырашты. Кімді қояды ғой? Батырашты. Батырашты, кинода Батырашты қояды. Оған кеп жаңағы кемпірге бәйбішесі құлағына сыпырлап кетеді. Егер сен бас көтеретінің басын қырқ, тел мен тендіктің бәрі жаңағы қаруға бағынады, осының барлық сенің өз қолыңда деген сыңайда. Сонымен ал енді ән жерде біраз адамдар өз тұтқындалған ба, бір адамдар болады. Сол жердегі бәйге сол еркіндік соған тікіледі ғой. Егер құлагер озып келетін болса, аналарға жаңа еркіндік беру. Былайша айтқанда сол Батыраштың қолындағы қылыш мысалы жүйе. Деспотизм мысалы. Міне Асқар осы жағынан келген секілді еркіндіктің тұтқындалуы, құлагерді еркіндіктің символы ретінде қарау, ақанды сол ол жерінде бір басқаша бір ой айтқан секілді, өкінішке қарай соны біз онша түсіне алмағанбыз ба, кино сәтсіз болған. Енді осы сол киноның ішіндегі мысалы күннің тұтылуы өте үлкен символикалар бар. Осы жайлы айтсақ, бұл өзі Ұларбек тіке сенің салаң ғой. Кене енді ол жерде енді кез келген өнер былай бір сезім пернелерін басып барып жанға әсер етеді ғой, немесе ақылға әсер етеді деген секілді. Құлагер поэмасы болғасын, оны кинодан жұрт басқа нәрсе күтеді, әсіресе бәйгені күтеді. Бәйгенің ұзаққа созылып, құлагердің бірінен бірі озып деген секілді, осындай бір адамның жанын қоратын бір көріністерді көргісі келеді. Бұл жердегі ең сәтсіз дүние бәйге фильмдегі. Одан кейін құлагердің құлауы деген ұру деген сәттердің бәрі бір ширығып келмейді. Ол бір бәйге басталғаннан кейін жалғыз өзі бір жаңағы бір аралдың ішінде шауып жатқан секілді болып елестейді де, содан кейін соны жаңағы ұрғандай болады. Одан кейін ол құлагер құлаған кезде бір ат секілді емес, жаңағындай бір суреттердің қиындылары секілді қылып сондай бір немен құлайды. Басқаша бір техникалық не қолданады ғой, аттың өзі секілді емес. Содан кейін де ол жерде тұшынбай қалған нәрселер бар. Ал айтам деген ары қарайғы философиялық жаңағы бір қуыршақталып жүретіні деген секілді. Сосын кейін сосын ана жел соғады сұлудың балағынан деп ана біреу тұрады ғой, ана Батыраш жаңағындай. Оның бір зымияндық сыртқа былай бір, енді ол жерде философиялық нәрселер көп фильмдегі, бірақ негізгі нәрсе бұл поэмадағы бәйге. Аттың шабысында мысалы қандай керемет береді, сипатын қандай керемет береді, аттың сыны қандай керемет береді, соның барлығына тұшынған дүниеде кино оны көтеру қиын болып қалды. Негізі оны көтеру шынында қиын. Енді қандай мүмкіндіктер жасалды оны ол кезде енді бір құдай біледі, біз бейхабармыз ғой одан. Бірақ ол ақанның жаңағы айтып отырған әділеттік тұрғысынан болсын, философиялық тұрғысынан болсын, ол мүмкіндігінше сол жағына жұмыс істелген дүние. Ал енді мына жерде мен бала күнімде біз әдебиеттің оқулығына кірді бізді осы құлагер үзіндісі кірді де, соны оқып отырамын. Мен оқып отырып андай құлагерді келіп мақтайды ғой, құлагер ақан келді деп, құлагер келді деп анау жаршылар шығып осындай мақтаған кезде әкем жаңағындай оны неге айтады, жасырып отырмай ма деп жаңағындай ұрсып отырады неге ше. Сол секілді бұның ішіндегі мынау
жаңағы этнографиялық бәйгенің сол кездегі сипаттары өте көп. Оны сіздер де асеке білесіз ғой. Білеміз ғой. Әсіресе жаңағы жаршылар бар деген сияқты. Иә, жаршылар сол негізінде осы жерде қазіргі бәйгелер мен бұрынғы бәйгелер ұқсамай кетті ғой. Мен енді жаңағы кинодан сәл ауытқып, киноның ішіне енбей қалған кейбіріне енді ғой бірақ. Жоқ, ол ана киноны да киноның ішіне кірді ғой. Жұрттың кинодан да күткені құлагердегі поэмадағы сол желіні күткен ғой. Бірақ өкінішке қарай олай болмай шыққан. Негізі конфликт содан болып тұр. Меніңше, менің ойымша бұл жерде осы құлагер дегенде Ақан Сері дегенде тағы бір еске түсетін адам Сәкен Жүнісов. Мен драматург, сол елдің адамы, сол роман диалогын жазды. Меніңше бұл жерде құлагердің Ілиястан көрі осы ақырғы бәйгеде бұл кісі сол құлагерді жазу үшін ұзақ дайындалғанын білеміз енді. Жалпы жазушы бұл тақырып егеру үшін 20-30 жыл дайындалуы мүмкін ғой. Бұл кісі ақырғы бәйге деп, мен балалар жазушысы ғой бұл кісі алғаш бастаған. Сол кезде ақырғы бәйге деп анау кішкентай бір фрагменттеп бастатты. Әбден бертінде 80 жылдары романға түсті. Меніңше құлагерді осы Ілиястан көрі осы фильмде Сәкен Жүнісовтің сол ақырғы бәйгесі көбірек көрініс береді-ау деп өз басым ойлаймын. Енді жаңа сен өзің ұлек айтып жатқан мына жалпы қазақтың мына арысқа түсу дейді, мына палуандық бәйге деген осының бір жағы намыс, екіден ол бір салт дәстүр. Осының ішінде мысалы анау жаршы деген бір көрініс береді. Жаршы деген мынау қазір бокс кезінде жаңағы бір палуандарды бір деп жаңағы бір ағылшынша бір керемет айтып адамдар еліктірді ғой. Сол сияқты біздің жаршыларымыз болған жаңағы өзің жазған даяғашыға дейінгі жаңағы мынау аттың да солай жарлап жарнамасы ғой, қысқасын айтқанда бұның атақ даңқын асырып осыны бізге неге әкелмеске деп ойлаймын да. Осынша этнографиялық көптеген бір изюминкалар нәрселер бар, осыны бүгінге дейін әкеліп жаңағы қайтадан қоссақ, палуандарды әкелгенде де жаңағы қоңыраулатып темірден ноқта салып астада осылардың бәрін біз қайта неге жаңғыртып астық? Атқа жаңағындай мынада да несінде бар ғой, атқа мінгестіріп әкеліп түсіріп кете береді жаңағы палуандар. Сол кезде айқасады да анау жыққан бойы атқа мінгесіп кетіп қалады. Әттең анау жол ортасын қиталап тура темір жол өтіп жатпаса символикалық тұрғыдан осы жерден де біз енді осы болды ғой, алама әйгер олай қосшыда шауып жүріп қай ауыл деді, қабанбайдағы шіркін ай соны да мына құлагердің өзі шапқан жеріне. Мына құлагер шапқан ара қашықтық қанша екен негізі? Сол атқа бір 40-50 километр болып қалады. Енді қазір мынау сондық сол жерден шығарып алуға болады ғой. Ерементау өңірінде мынау еркіншілік деген қайта жаңарту ауыл бар қазір, Павловка дейді. Соның жанында бұрын немістер тұрған, анау 44-ші жылдар келген немістер. Риммер деген неміс басшы болды, сол болған, сол мына еркіншілікте. Сол кісі құлагерге ескерткіш соққан. Мыстан, таза мыстан. Сол 96-шы жылы соның өзін алып кетті ғой. Ең бір айтқанда сол ескерткішінің өзі орнында қалмады. Осындай трагедия. Құлагердің екінші трагедиясы. Екінші трагедиясы осылай болды енді. Мына спектакльде қойылды ғой енді. Иә. Оған да келеміз. Жалпы қалай мына мәселеде мен жаңағы бүгінгі уақытқа біз өз өмірімізге қарай жақындатайық деп жатырмын ғой құлагерді. Құлагердің айтып көрмін да қаш жүйріктің ұғымына байланысты. Осы асеке қалай ойлайсыз, біздің мына жаңағы поэмада ыңырсып шықты дейді ғой ана кімді көрген көзде. Батыраш түні бойы ыңырсып аласұрып шықты дейді ғой. Онымен қоймай ана сұмдық кімді суреттегені маған енді ерекше күлдім, осыға әбден күлдім. Батырашты айтып келе жатты, өңін айтады, қимылын айтады, бәрін өзі ол кезде үлкен шау тартқан адам ретінде көрсетеді ғой. Сонда мына сөзге әбден күлдім. Әңгүдік әкірең қаққан албырт сөзді дейді ғой. Әңгүдік әкірең қаққан албырт сөзді көтіндей көгешкінің жыртық көзі дейді. Көтіндей көгешкінің дегенге күлгенім де осы. Ана көзі бір жылмиған сондай бір адам пайда болды деген секілді. Бәрі сұмдық енді. Мына айтқым келіп отырғаны осындай бір қайдан шыққан нәрсе, мынау іштарлық, сол осы бір ішмерездік, талантқа бір көлденең бөрене болу, осы біздің
осы қайдан шыққан нәрсе? Жаңағы дейін де біз бүгінгі әдеби өмірмен де айтып жатырмыз ғой. Сонда да мысалы мынау шүкемде шын таланттар құлақ қалып жатады. Осы неліктен келе жатқан? Бұл отаршылдық метрополияның дерті ма? Жоқ әлде бұл не нәрсе? Кішкене осы жағынан айтсақ. Енді жалпы бұны ал еврейлік аңыз десек те енді Әбіл мен Қабылдың синдромы деген бар ғой. Әбіл мен Қабыл екеуі дейді, бірақ адамзаттың қалай адам атадан тарады деп енді біз солай еврейлік аңызбенен келетін болсақ, бұл екеуі бірін-бірі өлтіреді ғой. Мысалы қызғаныш деген нәрсе, демек бұл адамзат баласында қызғаныш, бір-біріне көре алмаушылық деген ерте кезден бар дегенді осы аңыздан бізге жеткізіп тұрған сияқты. Сосын жалпы бір әділетсіздік, қара мен ақтың күресі әрқашанда осы күні бүгінгі дейін осының бүкіл дәуірлерде айтылып оқылып тыңдалып көріліп келе жатқанның өзі де сол бір сұлулыққа деген қара күштердің бір жаңағы соны басып жан шыққысы келіп тұратыны, езгісі келіп тұратыны, сол жаңағы адамзаттың бір жақсылыққа деген бір көре алмастығын соны бейнелеуінде шығар. Жа Батыраш, енді бұл жерде Батыраш туралы айта кеткенде, бізде бір мынау социалистік реализм кезеңінің бір ұнамайтын жері, сенің бір ардақ тұтқан ата-бабаң, ата сыйлаған халықпыз ғой, бірақ дегенмен аруақ сыйлаған дейікші енді. Бұл Батырашта бір елдің қазір бір ардақтаған әндігері. Бұл социалистік реализмнің бір Ілияс арқылы болсын, басқа болсын, бір елдің бір азаматтарын бір сондай бір өте бір төмендетіп даттауға мүмкіндік беріп қойды. Бұл жаңа Сәкен Жүнісовке де қатысты жаңағы. Мынау соңғы романдағы көптеген Науан Қазірет бар, Жалмұқан бар, басқа кейіпкерлерді мысалы өте бір мына Қабит Мүсіреповтің жаңағы Ақ қағаз ақтоқтысына да осы мәселе қайтадан келіп жатыр. Бірақ енді Батыраштың бұл жерде менің таңғалатыным, бұл айтатын жет, Батыраш танушы еді, бұл да малды, құлагер көк атқа ажал сықылданды, алғашақ құлагерді көрген күні ауыр ұйқы көріп аңқылдады дейді. Мына қазақтың бір сезгірлігі, мынау жеп отырған еттің өзінің мал екендігін таныған оны жақсы білесің құлеке. Мұнда мысалдар көп. Немесе осыдан 20 жыл бұрын жоғалып кеткен құлынның, туған құлынның өзінікі екендігін анықтап білетін. Немесе далада кетіп бара жатқан жүйріктің, жаңағы еріп бара жатқан құлынның ертең өрен жүйрік болатындығын білетін біздің халқымыздың сондай керемет бір дала, біздің даланың халқына тән бір сезімталдығын осында да бар. Сондықтан осыдан біз айырылып қалдық қой. Бұл басқа тақырып. Енді көрдіңіз бе, мына жаңа менің айтып отырғаным былай да, құлагер поэмасы, оны деген әрбір талантты адам өзі жеке түсіндірме жасайды ғой өзінің ішімен. Мысалы мен Керчи, маған кино ұнады. Мен сол киноға осы бір неғайбылдау қарап, ат үсті қарап жүрген екен. Кеше қарап шыққан кезде шынымен де жұрт айтатындай дүние емес, осы уақытқа дейін бір қалыптасқан пікірдегідей кино емес екен. Шынымен де соған бізге бір енді Ақселеу Сейдімбек енді ол оған мысалы 16 түрлі өзінің несін жазды, ескертпесін. Ол этнографиялық тұрғыда жаңағы салт дәстүрдің дұрыс орындалу орындалмау турасында, оның философиясында немесе басқа дүниесінде қатты несі жоқ, бірақ сол тұрғысынан жазды. Енді ол бір жағынан біздің әгі желілік кинодағы бір желілік мәдениетке, желілік сабақтастыққа бірінші үйреніп қалуымызда ғой. Бұл жерде желілік дүние жоқ, ана дәстүрлі ұғымға. Бұл жерде бәрі символика. Бірақ шынымен де кино керемет кино екен. Мен осыға өзім қоңыл тақсып қалдым, өзімнің бұған дейінгі пікіріме. Мүмкін енді ахаңдар қандай пікірмен айтып отырғанын мен білмеймін, тапқан шығар. Мен жеке өзім субъективті пікірім. Енді мынаға келейікші. Дәл бұл енді бірінші жағынан жаңағыдай поэма, одан кейін киноға айналды. Енді Сүлейменовтің сценарийінің негізінде жаңағы Болат Мансұровты айтып отырмыз. Содан кейін осы жақын арада бұл спектакльге Фархат Молдағали. Қазір өтірік айтпасам режиссер ғой деймін, өз театрының, иә, жас режиссер, мықты. Мен оны өзім де көрдім. Негізгі кино спектакль Болат Атабаевқа арналған екен.
Болат Атабаев турасы менде кулагер секилди. Кас талант деп ойлойм. Кулагер секилди, ал да жүйрүк деп ойлойм. Онун да мынау багылан басы онча сыймай өтө бир тепеш жүргөн казактын бири кой. Сонтон ол кисиге арналганы да бир сабактастык бар деп эсептейм. Жалпы энди осы спектакльди көрсөңүздөр, энди осы жагынан ойлошсак азыр, осы такырыпка карайсак. Мен спектакльди көрдүм. Осы Астанага қателеспесем жастар театрына әкеліп қойды. Режиссердің шешімі соңғы құлагер шауып бара жатқан жалпы ең бірінші несі мына құлагерді адам бейнесінде көрсетуге бұл өте сәтті шешім ғой. Оның үстіне бір құлагерге де бір адами сезімдер, ол қиянаттың құрбаны. Ең ақырғы кульминациясында құлагердің аузына алашарыстардың сөзін салады. Султан Махмуттың қараңғылықтың кегіне өрмелеп, қараңғылықтың көгіне өрмелеп шығып кім боламын деп, кім болмағанда кім боламын деген сөзі бір ерекше не болады. Ал енді басында да абыздың күңіреніп толғанған, енді барлық бір өте сәтті қойылады, соңында жарықшақтардың бетіп салп етіп түскені бәрі өте әдемі. Бірақ біз осындай әңгімелерді айтып жатқан кезде ылғи бір этнографиялық, сосын тағы мынау шығармашылық, творчестволық негізі бір детальдарына үңілеміз де бір үлкен картинаны бір қарай алмай қалып жатамыз. Ол Бөрібай өлтірді ма, оны кім өлтірді ма, Батыраш өлтірді ма, ол не дегенмен оны қиянат өлтірді, құлагерді. Тәңір жолы ақ жүрек, күнә деген қиянат деген Шәкәрімнің сөзі бар. Мен қайтадан бүгінгі қоғамға алып келгім келіп отыр. Мысалы, қайта-қайта бір қызығушылықтар бүгінгі қоғамға келген дұрыс қайтадан береді, иә. Жаңағы бұл жаңағы Батыраш өлтірді ме, Бөрібай өлтірді ме деген мәселеде бұлар өмірде бар адамдар, бұл қиялынан туған шығарма емес қой. Бір әшейін ойдан шығара салған кабинетте отырып жазған өлең емес. Бұл өмірде болған, ахан болды, жаңағы Батыраш болды, Бөрібай болды, олардың ұрпақтары бар қазір өмір сүріп жатқан. Бұл жақта тарихи әділеттілігін алу керек те, ол жерде де әділет болу керек. Жерде Батыраш па, рас па, Бөрібай ма әлде? Бұл жерде әділетсіздікке Ілияс та барып отыр ма? Бұл қалай деген мәселелерді анықтау керек. Өйткені сол Батыраш болды да жаңағы Бекежан деген секілді бір жауыздықтың бір символы ретінде қалды. Ол жерде бізде әділетті болсақ, егер біз осы отырған, соны анықтау керек те, сосын әділетіне жаңағы жығып айтып беру керек оны. Бүгінгі күн десеңіз де осы тұрғысынан ол өзінің шығарманың бойынан да келеді. Ал жалпылық ретінде ол дұрыс, тарихи тұрғыда дұрыс, айта бере қояйын сосын. Жа, енді Моцартты да Сальери өлтірмеді деген әңгімелер бар ғой. Мысалы Таласбек Әсемқұлов Қабылдың да Абылды не үшін өлтіргенін айтады. Қызық, мысалы Абылды не үшін өлтірді Қабыл? Себебі Абыл қан төгуші дейді. Біз бәріміз Қабылды ең бірінші қан төгуші адам деп ойлаймыз. А бірақ Қабылдың ойлауынша Абыл малды сойды ғой. Қан шығарған бірінші Абыл дейді. Сонда Қабылдың бір жағынан қарасаң, оның да түсінуге болады. Бірақ айтса да, не дегенмен көркем шығарма. Бұл деректі нәрсе емес, бір тарихшылар зерттей жатар. Бірақ адам көркем шығармадан өзінің өмірлік ұстанымдарына не сәуле түсіру керек қой, не дегенмен. Мысалы Қазақстанда болып жатқан қайта-қайта қатыгездікпен өлтірулер, жас балалардың тұрмыстық зорлық-зомбылықтар, әрбір қазір отбасында құлагердің құлыншақтары өсіп жатыр. Осы Батыраштардың балтасының жүзіне шашын тарап, мысалы. Сонда ана Жұмекеннің сөзі есіме түседі. Әгі шындық құдай қыз дейді, құдай бар деп жүрт әлі, таппаған соң іздей, тауып алса құртады. Дұрыс, дұрыс. Ол екен сен көрдің ғой Фархаттың? Жоқ, мен спектакльді көрмедім. Соған бірнеше рет мүмкіндік келмей қалды. Соған өзім іштен пұшайман болып жүрмін. Құлагерді көргім керек, көргім керек деп. Сәт түспеді. Астанаға келген кезде мен басқа жақта болып қалдым. Сіздер көрді екен деп содан кейін көргеніміз жоқ. Көргім жоқпыз, бірақ сын айтуға тиіспіз деген принцип бізде жоқ. Сондықтан іштен айта алмаймыз, бірақ енді оған байланысты жазылған дүниелерді оқыдық қой біраз. Жақсы қабылданды, Мәскеуде өте не алды жаңағы. Дұрыс, енді не деді Ілияс өзі айтады ғой, әңгіме ақан емес құлагер ғой, осынан бастамашы сөздің басын деп негізінде салмақты ақанның емес құлагердің тағдырына түсіреді ғой. Негізі ақан соның көмекші, құлагердің тағдыры
жаңағы бір арманына жете алмай кету, бір талантқа тасадан тас ату, домалақ арыз жазу деген сияқты нәрселердің бірі, жаңағы бір нағыз шын жүректің жолына кесе көлденең түсу дегеннің өзі біздің жұртымызда ма, басқа жұртта ма, қай жұртта да бар нәрсе ғой. Сондықтан осы мәселе болған кезеңде осы құлагерде оқыла береді. Қазақ поэзиясын құлагер деп Ілиясты айтамыз ғой. Ілиястың өзінің тағдыры да сол 10 жылдық ғұмырының орта жолдан үзілуі жаңағы осы құлагердің тағдыры. Былай бұның енді Ілиястың тек осы құлагер ғана емес, күйші болсын, бұлардың жаңағы жетісу суреттеу деген бір алапат ақын ғой, бір алапат. Сондықтан енді осы орайда сіздің мына бір ойыңыз маған бір ерекше әсер еткен. Біз алаш арыстары өліп қалды деп жоқтап сықтаймыз, бірақ ойбай-ау өліп кетті, ойбай-ау ерте өлді деп. Бірақ асылында олар мүсіркейтін адамдар емес, мүсіркейтін адам сіз бен біз деген ағаның сөзі бар. Енді құлагердің өлгені рас трагедия, бірақ та шындықтың жүзін алақанмен жасыра алмайсың, ол бәрібір. Сіз бен біз оны талқылап отырғанымыздың өзі құлагердің сол бәйгеде жеңіске жеткені. Әгі Шәкәрімнің айтатын таза жолмен, таза жолдан таймай барғаның, жетпесең де алғаның. Осы қағидадан айнымамыз керек. Сосын кейін енді спектакльдің де негізгі айтқысы келген сол екен. Себебі енді жаңеге мысалы қарасаңыз, Мұқыр болсын да сайлауында Абайдың басына қамшы тиюі, мына спектакльді жаңеге алаш арыстарының Сұлтан Махмұт сөзін аузына салуыңыз, бұл енді шынымен де алаштың тағдыры деген секілді, мәреге жетпей қиылды деген секілді. Бұны кәдімгідей бері қарай жақындатты да, өте бір былай асқарғыда да жатыр арғы жағы. Енді сонда ол ана жылқыдан алып кетіп еркіндікке алып кетіп тұр ғой. Сон ана қылышта, Сағынайдың қылышында жазу болады емес пе, еркіндіктің есігін тек қылышпен ғана ашасың деген жазулар. Оның бәрі символика, күшті негізі. Керемет поэма ғой. Керемет поэма. Осы кезде мысалы осы кезде де ақындар бір Ілияс бөлек қой, бірақ осы сипатты, осы бір нәрсені қамтыған кезде бір жаңа тарихи этнографиялық тұтас бір нелермен қамтып алатын бір поэмалар, осындай бір кесек шығармалар жазылып жүр ме өзі? Осы кезде сендердің көздеріңе не түседі өзі? Мен бір енді осындай бір нәрсе құлагерді оқығаннан кейін осындай бір айызын қанып сондай бір нәрсе оқығым келеді ғой тағы да. Енді мұны әркімнің шамасы біледі, бірақ дегенмен де мынау неге жазылмай жатыр? Жазылмаса мына мысалы құлагерді оқығаннан артық рахат жоқ, өйткені жаның кіреді да, өйткені оның жаңағы ырғағының барлығы да күйдікі секілді ғой, бірақ құйылып отырады, бір жаның жадырайды. Енді мына қанық суреттер, жаңағы дүниелер, мысалы жаңа төрт тұлпар төрт тұяғымен жерді шерткен дейді мысалы. Мына 20-шы ғасырдың басындағы осы адамдармен бірге бір қазақтың ойлау образы бір неге түскен секілді, мутацияға ұшыраған секілді кәдімгідей. Сол жоқ, сонымен бірге бір ұғымдар кетіп қалғанда енді қазір жазылып жатыр ау, бірақ міне біз 21-ші ғасырда да 22-ші ғасырда да күн домалап шығып тұратын болса бармыз деп ойлаймыз, адам ретінде біз бармыз деп ойлаймыз, бірақ ұлт ретінде қалай дегенде ойланып қаласың. Себебі мына тіл қала ма, мына сезім қала ма? Ол шында поэма дегеніміз ол ұлттың жанын, түйіршігін, түсінігін көрсетіп тұрған дүние ғой. Осы тіл кетіп бара жатқан кезде, осы ұғым кетіп бара жатқан кезде жаңағы қазақтығыңа да күмәнденесің, шынымен қорқасың. Біздің қазақты бөлек қылып тұрғанда, ұлттан ұлт айырмашылық қылып тұрғанда осылар емес пе? Өте өзекті мәселеге енді келдің. Мысалы осыны қазір мектептің оқушылары қалай қабылдайды? Ана сөздерін түсіне ме? Осы үлкен сұрақ негізі. Мына асеке, мынау жалпы ас беру мәдениетін қараған кезде астың барлығы бір қоғам қайраткері, белді бір адамдарға берілген. Мысалы өнерпазға берілген ас жоқ, Құнанбайға берілген асты біз білеміз көбінде. Мына сондай бір сосын осы асты жасаудағы мақсат не? Ол бір құрылтай секілді нәрсе ме? Аста бір белгілі бір қоғамдық нәрселер ақылдасқан ба? Осы не үшін жасалады ас біріншіден? Сосын қазіргі мына астың берілудің бір мәдениетімен өшкін тартып бара жатқан дүниелерді жайлы айта кетсек, өйткені бұл жерде асты үлкен маңызды ғой.
Бұл не, осы астың мәніне сәл тоқталып сөзімен. Енді оқиғаның негізгі шарықтау шегінің өзі осы ас қой. Айтады ғой, басталды әңгіменің былай басы, болды оған 70-80 жыл шамасы, арқада Ереймеде мекен еткен Керейде Сағынайдың болыпты асы деп келетті. Осы ақынның өзінің көзқарасын мына жерден көреміз. Осындай болып жатты ұлы жиын, жиынның мыңнан бірін айту қиын, еті тау, қымызы көл деуге болар, айтқанда тартыңқырап астың сыйын дейді. Осы жерде мынау ас деген нәрсен, ас пен той. Ас пен той деген өзі мынау сақ дәуірінде де болған дейді, сақтар біздің арғы аталарымыз деп айтатын болсақ егер. Жаңа Геродоттың да солардың өзі сол кездегі аста төк болып жатқандығы туралы айтылады. Күні бүгінгі дейін осындай нәрсе, ас деген енді жалпы бір адамның өмірден өткен адамның бір жылына жылдығына берілетін байлардың сол жиын ғой. Бұл басы діни ритуалда бірінші күні, екінші күннен бастап той. Жаңағы бұл өмірдің өзі ақ пен қара дедік қой, қуаныш пен қайғыдан жаңағы тұрады. Міне қайғымыз бітті, енді қуанышымыз басталсын деп екінші бөлімде сол тоймен өткізеді. Жаңағы туды сындыру, жаңағы тұлдаған атты деген сияқты рәсімдер бар, қара туды. Енді осы ас қазақтың даласында сол 19-шы ғасырдың өзінде де 20-шы ғасырда да ұлан асыр астары болған. Кіші жүзде 12 мың бай біткен, мал біткен бір байдың асы болды дейді. Бұл осы мынау Сағынайдың асынан да ұлы жіңгір ас болған. Тек Сағынайдың асының, Сағынайдың асы болып тарихта қалғанның өзі құлагердің өлімі, әйтпесе бұл жаңағы Сағынайдың асы тарихта қалмас деді. Бірақ осындағы жаңағы айтып отырған еті тау қымызы көл дегенде осы Сағынайдың асына жиналған соға кеткен расход дейміз ғой, тәжімақал салғаннан да көп артық кеткендей. Сонда бұл дарақылық, әгі қараткөлдің болысы изымайылып арақ ішіп отыр, арағын ләйліп дейді ғой. Сонда бұл жаңағы бұл бұған жаңағы қазір сыни көзқараспен мұнда да қараған, қазір де қарауға тиіспіз. Осы ас бізге не берді? Дарақылықтан басқа ештеңе берген жоқ. Ең бір өспейтін, өнбейтін халықтарға тән жаңағы мына патша үкіметі де қазір сол асты қолдады. Жаңағы сол ішінде қонақта болды, кешегі дәуірде болды. Шындығын айтқанда қазірде де ұлы жіңгір астарға біз куә болып отырмыз. Сондықтан қазақтың қазіргі тойы, қазіргі тойымыз осы. Мынандай нәрсе де бұл бұл ас енді ол жағынан, бір жағынан келсең солай да, бір жағынан келсең жаңағы бәйгесі бар, салты бар, дәстүрі бар, тұтас сол астың бір айналасында өріп тұрғанда, мына мысалы сол ас болмаса мына құлагерде болмайтын еді, құлагер болмаса мына поэмада болмайтын еді деген секілді нәрсе ғой. Ол бір бөлек әңгіме. Ол асқа жұмсалатын шығын деген ол әрине. Одан кейін бұрын кез келген адамға ас бермейтін. Қазір әр адамға жылдық асын береді. Ол әр адамға жылдық асын беру, бұрын шынын айтқан кезде әр адам тойында жасамайтын ғой, үйлену. Ол той деген жаңағы қол жетімді адамдар жасап халықты тойдыратын деген секілді нәрсемен келген секілді де. Ал аста сондай, аста сондай бар адамдардың шаруасы. Сонда қазіргі уақытта біз ас пен тойды бұрын бүкіл тек бар адамдар істейтін шаруаны қазір барлық адам істейтін шаруаға айналдырып алдық та, бәріміз бай емеспіз ғой бірақ. Бірақ бәріміз байдың қылығын істейміз де, байдың тірлігін, жаңағы қарыз алып болып басқа болып деген секілді. Осы жағынан ол дұрыс емес. Астың болғаны дұрыс ақ. Бірақ ол кім жасау керек оны, кім болу керек, және оның енді қазіргі уақытта оны асты өткізіп пайдалануға болады ғой. Міне ас өткізді, 20 студентке грант берілді деген секілді, оның формасын, кішкене форматын қазіргі уақытқа қарай бұрып көп жіберу керек те, пайдаланып жіберу керек. Ал ананың құрамында бәрібір ас болады, бірақ болғанда да сондай кісілерге болады, және ол астың пайдалы жағын қазіргі уақытта немесе сол салт дәстүрдің де өзінің бір аясында болып жататын нәрселері ол болу керек деп ойлаймын мен. Осы жерде менің есіме жаңағы пайдалы болдыру керек дегенді ол еке ана маманның ұрпақтарының өнегесі ойыма оралып тұрды. Осыншама ас кетеді екен, мамания мектебі, анау қалың мал, кім жазықты тағысындағы романдарымыз бәйгесі. Иә, сол романға бәйге деген, сондықтан сол астардың түбін қайырлы игілікті қылу үшін қазірде де біздің жаңағы байшыкештеріміз, байларымыз, адамдарымыз солай ойлану керек сияқты. Мынау мұнда да сол асқа қыжыртып сөйлейді ғой, Сағынайдың астан бастап қыжыртып сөйлейді. Сондықтан осы поэманы оқығанда біз қандай сабақ алуымыз керек,
дегенде де бүгінгі күн ойланғанда алатын көптеген нәрселер бар сияқты. Енді қазір мысалы спортта да айтыс болсын, неше түрлі турнирлер өтіп, мемлекеттің қаржысын өтіп жатады. Ас өткізетіндерге де мысалы солай қарай бұрып жүруге болмай ма? Кейбір нәрселерді ас өткізеді екенсің, бірақ сіз мына турнирді өткізіп бер. Мемлекет өтуге тиіс турнир мысалы спортшылардың. Немесе мына жаңағындай үлкен әдеби конкурс өткізіп бер деген секілді жаңағы олар бәрібір сол шығынды шығаратын болса, олар сол дұрыс жағына шығарсын деген секілді бір не ұсыну керек секілді. Негізі әңгімеміздің көк мойнақтап мәресіне де кеп қалған секілдіміз. Енді айта берсек дүние көп, сондықтан осы жерден тәмамдайық. Тегінде тегін бекен ақан сері, бұл да бір емес бекен елдің ері. Өз ұлтын, өз ұлын, өз ерлерін ескермесе, елдегі алсын қайдан кемеңгер дейді. Бүгінгі біздің осы шаруамызда, тақырыбымызда сол өз ұлын, өз ерлерін ескеріп жатқан әрекет. Сол әрекеттің негізі туған кемеңгер поэманың бір сөз жоғысы құлагер. Осымен жаңа азына ұлақ әңгімемізде бір шама тұшымды дүниелер айтылды деп есептеймін. Елге де сіне жарайтындай. Сондықтан тағы да бағдарлама барысында келіп қатынасып пікірлерін айтқан көңілдеріңе тағы да рахметімді айтамын. Құрметті көрермен қауым, осымен біздің бағдарламамыз тәмам. Есендікпен көріскенше.